Армыстар құрметті көрермен жаның апталық қорытынды жаңалықтары онымен таныстыратын мен диас оразов күздің бірінші аптасының қорытындысы бойынша казсе индексі 2178 Бүгін КАЗ Минералс теңесті бүгін Minerals және кигок компанияларының акциялары қымбаттады өзге акциялар 3 пайызға жуық арзандап кетті Өсігі үшін бұл аптада КИГОК акциялары бастады. Компанияның бір акциясының бағасы 4.18 пайызға, яғни 73 тенгеге өсіп, 1603 тенгеге тұрақтады. 2019 жылдың бірінші жарты жылдығында компания қалғыралық қаржылық есептіліктің стандарттары бойынша 22.5 миллиард тенге таза кіріске еболды. Бұл 2018 жылмен салыстырғанда 13.17 пайызға төмен кеше белгілі болғандай компанияның директорлар кеңесі акционерлер отырысында компанияның таза табысының 77 пайызын дивидендтерге бөлу туралы мәселені қарастыруды ұсынды мұндай жағдайда 2019 жарты жылдың бірінші жарты жылдығында бір акцияның дивиденді 67 бүтін ұнан екі теңгені құрайды ал өткен жылы дивиденд құны 80 бүтін ұнан бес теңге болған айта кеткен жөн Қаржын арғында бұл аптада ақша нарығыда айтарлықтай құбылмалық байқалған жоқ мемлекеттік құнды қағаздармен жасалған бір күндік репо операциясының табыстылығы бір жарым пайыздық пунктке төмендеп 8 бүтін оннан бір пайызды құрады ал бір күндік своп операциясының көрсеткіші бір бүтін оннан алты пайыздық пунктке кеміп жылдық ставкасы 8 бүтін оннан екі пайызға тең болды валюта нарығына келетін болса доллардың ресми бағамы 36 тиынға жоғарылап үш жүз 82 жеті тиынға теңесті геосаяси қауіптердің жалғасуына қарамастан жалпы биржа нарықтарында жағымды жағдай орын алуда ақш пен қытай арасындағы келісімшарттың қайта күшіне енуімен ақштағы жұмысбастылық жай, жайлы, жайлы жақсы мәліметтердің бұған қоса ұлыбританияның еуроодақ құрамынан ешбір келісімсіз шығу мүмкіндігі туралы хабарламалардың арқасында тәуекелді активтерге деген сұраныс қайта өсуде сауда қорытындысы бойынша биржалық орташа бағам үш жүз сексен жеті теңге сексен екі тиын сауда көлемі төрт миллион долларды құрады рубльдің апталық орташа бағамы бес теңге сексен сегіз дейін жоғарылап сауда көлемі жетпіс миллион рубльге жетті бүгін қыркүйектің алтысы күні ресей орталық банкінің кезекті отырысы өтеді Нәтижесінде көптеген аналитиктер жылдық ставканың 2014 жылдың ең төмен көрсеткіші, яғни 7%-ға дейін арзандауын күтуде. Евро сауда қортынсы бойынша 1,5 теңгеге арзандап, 428 теңге 55 теңге тұрақтады. Юан теңге валюта жұбы 23 теңге артып, 54 теңге 30 теңге тең болды. сіздермен эфирде болған жаның апталық қортын жаңалықтары келесі кездескенше сау болыңыздар